Сәлеметсіздер ме? Бүгін пельменнің қалай көп мөлшерде тез түюге болатындығы мен оны дайындаудың ерекше тәсілін көрсеткім келеді. Ең алдымен қамырын илеп аламыз. Ол үшін 1 стакан суға 1 шай қасық тұзды салып, қамырын орташа қаттылықпен илейміз. Қамыр не қатты, не болмаса өте жұмсақ болып қалмауы тиіс. Әбден иін қандырып илеп алған соң пакетикке салып, дем алуға 10-15 минутқа қойып қоямыз. 10 минут өткесін қайтадан пакетиктен шығарып, жақсылап иін қандырып, қайтадан салып, демалуға қойып қоямыз. Қамырымыз дайын болғанша фаршты дайындаймыз. Ол үшін бізге 2 дана пиязды видеодағыдай блендермен болмаса қолмен майдалап турап аламыз. Содан кейін 500 грамм фаршқа қосамыз. Тұзын және бұрышын қалауымызша қосып аламыз. Әбден қолмен мыжып, жақсылап араластыру керек. Иіқанған қамырымызды жақсылап жаюға кірісеміз. Көп мөлшерде және тез дайындау керек болғандықтан осылай жасаған ыңғайлы. Қамырды өте қатты жұқа қылып жаймаймыз. Және форманың көмегімен, болмаса мен сияқты стакандардың, кішкентай стаканның көмегімен осындай дөңгелектерді қиып аламыз. Қалған бөліктерін де пакетикке жинап біріктіріп салып қоямыз. Осы пельмендерді түйіп біткенше олар жұмсарып дайын болып тұрады. Оны да жайып, дәл осылай дөңгелектеп кесіп аламыз. Содан соң барлығына фаршты салып шығамыз. 3 рет қана мыжу техникасы арқылы тез-тез түйіп шығамыз. Видеодағыдай 2 жағынан ұстап, 2 қолмен мыжамыз, артқы жағын қосамыз. 2 қолмен мыжамыз және артқы жағын қосамыз. Осындай жолмен тез-тез түйіп шығуға болады. Алдыңғы қатарлар қатпас үшін үстіне дымқыл марлені болмаса орамалды жауып қоя аламыз. Дайын болған пельмендердің бір бөлігін ағаш ыдысқа не болмаса пергамент төселген кез келген ыдысқа салып морозильникке қатырып аламын. Сонымен ерекше дайындау үлгісіне де келіп жеттік. Мантоваркаға пельмендерді 20-25 минут буға пісіріп аламыз. Сонда ол өте дәмді болып, жарылып болмаса қамыры езіліп кетпейді. Пельмен дайын болғанша сорпасын дайындап аламыз. Сорпасын өз қалауыңызша жасасаңыз болады. Менде құйрық майды сәл қуырып, пияз және кез келген үйдегі көкөністерді қосамын да сәл қуырып, суын құйып, тұз бұрышын салып қайнатып пісіріп аламын. Сонымен пельменіміз дайын. Үлкендерге сорпамен, балаларға қаймақпен. Ас болсын.